Оу, өмір. Ақ қырау, қыз секілді суық екенсің. Жастайымнан сенің бейбаста қойныңда болдым. Үмітімді үзбедім. Үлкен жасқа келдім. Бірақ сенің берерің емен-таяқ пен шексіз бейнет пе? Жанымды емдейтін бір сүйінші берсеңші. Опасыздық құрғыр бұл боранда өзіме аз ба, көп пе пайда таба аламын ба? Өмір жолында тынық, мөлдір көлді таба аламын ба? Әлде бұл өмірімнің соңы ма? Жоқ. Адам баласы қанша қиналса да, қанша әділетсіздікті көрсе де, үмітін үзбеу керек. Сансыз бейнетті көрген жан, ақ тер, қара терге түсіп өмір үшін күреседі. Күнделікті жұмысым қандай шамалы болмасын, бәрібір ол жаныма жылы тиеді. Жазғы таңертеңгі күн шуағына не құшағымдағы қымбатты әйеліме жетер асыл тастарды табу қиын. Бұл екі дүнием үшін үлкен белестерді бағындыруға дайын болуым керек. Ай, сорлы жаным, қаһарлы ауа райын бірінші рет көріп тұрғаның ба? Әлде жеңілгің келгенің бе? Жастық шағымда теңіздің бақыт толқынымен өткізгенім жарар. Баратын жерін таба алмаған ит секілді өлші болма, жаным. 2 дюйм аяғым болмаса да, естеліктерім мен көркем табиғат пен табанды мінезім әлі де мені алдыға жүруге итермелейді. Мен жаралған жанмын. Мен үмітсіз қайсарлықпын. Мен адаммын.